Одан кейінгі мәселеміз мына осы тұрған жеріміз, озелениеміз, мынау арқамызда Дархан санатория тұр. Сол Дархан санаторияның жаны бір бардак болып шашылып жатыр. Айналаның бәрін қазып тастаған көрсеңдер. Мына жерге жас балдар негізі келіп ойнайтын болса, енді жас бала қай жерге ойнайтын өздері барып ойнайды ғой, енді Құдай біледі. Тоқта деп айтамайсың. Кеп ана жерге біреу жарым түсіп кететін болса бар ма, ана жерден шығамайды жас балдардың біреуі. Одан бұл жерге де сасық су жиналып жатыр. Қаяқтан келіп жатқанын білмеймін. Су тұрған екен бір жерде, сасып шығып жатыр да бұл да. Ішін көрсең, ішінің бәрі батпақ, жаңағыдай бір өлекселер түсіп кетеді, ол өлекселерді алып шығып тастаймыз. Жалпы мына жерде стадион көріп тұрмыз. Ол стадионды кім салып берген жалпы сіздерге? Бұл стадионды негізі өкіметтің салып берген. Пармановтың уақытысында салынған стадион еді. Сөйтті де бұл стадионның ортасынан да су шығып кетті, ауыз су тесіліп, содан кейін стадионның іші құртылды ғой. Ауылдың балдары келіп ойнауға да уже ойнайтын жер қалмады. Қирап қапты ғой? Иә, қирап қалған. Енді одан кейін келді де мына бір екі контейнерді әкеп қойып қойды. Ол не істейді бұл контейнер? Не үшін? Бұл жерде біреу сатып алған дейді, бір санаторияның егесі сатып алған дейді. Енді қандай санатория екенін бір Құдай біледі негізі. Барып, ішін барып, сәл барып көрсең әзір ішінде. Не нәрсе жоқ ананың ішінде. Ауылдың жаңа кешке жақын осы жерге 5-6 машина жиналып алады. Мына жер тас қараңғы болады. Кешке жақын ауылдың ары бері жүрген халық өтуге де қорқады мына жерден. Сол үшін мына жерді тазалап, мына жаңа Дархан санаторияның егесі озеленияны істеп береміз деп жатыр да. Өзі істеп береміз деп жатыр. Бірақ өкіметтен бізге керегі мынаны толтыруымыз керек. Мынаны толтыру керек. Мына жерді толтырсақ, мына жердің барлығын озеленияны істеп береміз деп жатыр. Өзім істеп, только мына жерді толтырып берсе болғаны ма? Иә, толтырып берсе болғаны. Озеленияның бәрін істеп қойса, ауылға да жақсы, қаған келген қонақтарға да жақсы да. Ұялмайсың, иә. Үйіңе де қонақ келсе, осы жерге алып кетуге ұялмайсың. Әзір не деген масқара, мына жердің бәрі мусор, ана пиваның бутылкасы, ана жақта арақтың бутылкалары жатыр. Кешке жақын машиналар жиналып алады. Көріп жатсың мына жерде ана қойдың да терілерінің нелері жатыр да әзір. Негізі әдемі қылып столдарды орнатып қойған, бірақ мына жердің қазып тастағаннан кейін ешкім келгісі келмейді, тас қараңға кім келгісі келеді. Соны жақсы, талабыңыз осы ғой. Иә, талабым осы. Аудан әкімі, ауылдық округ әкімдер, облыс әкіміне өтінішіміз осы. Ауылымызды сәл таза ұстасақ, келіватқан қонақтарымыз бар. Жаңа сасық иістерді құртсақ бірінші. Мына ауыз су деген нәрсені әзір ішуге қорқып қалдық. Келеске түсіп жатыр деген екен, ауыз судан ішуден қорқамыз әзір. Минеральный суды баклажкамен үйге тасып ішіп жатыр қазір. Не деген масқара? Осынша елде курортта тұрып, су ішуге қорқамыз әзір. Соны облыс әкімі болып қолғасы, или болмасам бір жерді жауып, адамдарды жинаймыз ба халықты, не істейміз сонда? Бірдеңе істеу керек қой енді.